Assalamu alaikum. Бүгін Қармашғалынан 185-ші күні студияда мен Шевкет Наматулаев чалышам. Бүгін сіздеріні бөле бір хаберлерінен таныштырacak оламыз. АТО зонасында кенеде атышулар, Украина тарафындан құрбанлар бар. Yazık ki uçarbimiz elak oldu, 4 yaralandı. Порошенко işgal olunған регионларының қамачауына қаршы çıqa. Bu topraklarına siz cıymadınız ve siz onlarına kesmek gerekmeysiniz. Meclis Kiyev'te Litvanya eyetinden konuştu. Kırım-Tatar halkının probleması biz için pek mühimdir. АТО зонасында Русия террористлерінің атышулары нәтижесінде үш Украина арбisi elak oldu, 4 yaralанды. Бұл мәліматны АТО матбуат меркезі бере. Женкеверлер жебенің әрбір yönelişінде үжім еті башлаған. Атеш әм еңгіл әмде ағыр селядан ачыла екен. Үжім нәтижесінде Авдеевкада ең аз 4 ев виран olған. Сакенлер арасында кімсе яраланмаған. На Луганському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів окупанти обстріляли Крим. Донецк юнелешінде Русия террористлері минометмен Авдеевка, Каменка, Пески, Верхноторецкіге үжім еттілер. Широкинаға қаршы душманның БМПСі атеш açtı. Богдановкаға танка қаршы ракетадан үжім еттілер. Умумен 35 кере женкеверлер атеш açқанını қайдеттік. Yazık ki үш арбimiz elak oldu, 4 yaralанды. Загалом зафіксовано 35 обстрілів. На жаль, 3 наших військових. Бұл топрақларны сіз топламадыңыз ве сіз оларны блок етмек керекмейсіңіз. Украина президенті Петро Порошенко Милли Мудафави Қавсызлық Шурасының топлашуында мемлекетінің işgal olunған регионларны блок еткен фальжилерге мұражат етті. Январының сонundan башлап АТО ветеранлары işgal olunған территорияларынан япылған тижарет тоқтатылсын деп араба ве демір yollarını тосменде тұталар. Блокують Україну. Вони блокують. Олар Украинаны блок етелер. Олар Украина бүтінлігі ғайрыдан тікленмесіні блок етелер. Бұл оларның esas мақсадыдыр. Менің командамның фікіріне көре, бұл территорияларны сияси дипломатик усулнен қайтармақ керекміз. Блок етмек керек деген сиясетчілер бұл топрақларны бақшыш етмеге істейлер. Да бір керек қайды етем. Бұл топрақларны сіз жимадыңыз ве сіз оларны кесмек керекмейсіңіз. Які кажуть, що треба відрізати. Сукунет дақасы тантаналы атышлар, гимнлер, Киевде Небесная сотня қараманларыны аңдылар. Мерасимде мемлекетінің елбасшылары иштирак етті. Украина президенті білдіргеніне көре Героев Небесной сотни абидесі құрылышы бүтін Украина меселесідір. Країна не відала, який же лютий і підступний ворог нам протистоїть. І що постріли снайперів на Майдані були фактично першими пострілами агресора в душу нашої держави. Украина Milli Jurnalistler Бірлігінде Евромайдан девамында журналистлерні көтеклеген инсанларны жезаламаға чағырдылар. Прокуратура журналистлер көтекленуінде Беркут қабатлы ұлғанны таздықлады, ләкин месулетлі инсанлар аледа жезаланмағандыр. Бұл кадрлар Черкасыда өткерілген Евромайданда февральның 14-інде чекілген. Анда құбет құрылышларының хадимлері фотокорреспондент Игорь Ефимовның башыны сопаларнен ұрғаны көріне. Переді мною зупинився автобус. Бұғымде автобус тоқтады, андан адамлар шықты. О вақыт мені милиция көтекле башлады. Мен оларға адамлар не япасыныз, мен пресса хадимы деп айттым. Олар ақсен пресса олсаң көтек аша деділер. Тақиқат 3 ел девам етті. Иш махкемеге қадар барды. Ләкин іште олған екене қабатланғанны, бұл окуны наразылық иштиракшілері тарқатылған вақыт иштирак еткен милиционерлерінің елбашысы ақланған. Журналистні көтеклеген милиционерлеріні де ішке біле желпетмегенлер. Бұл фотода фотокорреспондент Александр Заклецкий, оны Беркут Киевте көтеклеген. Февральның сонында махкеменің тек илк топлашы өткерілежек. 2 роки, як мінімум. 2 yıldan beri azırlık toplaşular ötkерілі, iş bakılуына да keçmedik. Bu bir taraftan mutixassızlıkka terstir, ikinci taraftan Berkutke qol tutmak demektir. Тут з одного боку, звичайно, непрофесіоналізм.
Майдан девамында 2 журналист елек oldu. 271 мұхбир көтекленді. Бұл мәліматларына Украина Milli Jurnalistler Бірлігінде сеслендірілі. Учил девамында журналистлеріні көтеклеген ешбір инсан жевапкарлыққа чекілмеді. Ми хочемо безпеки і справедливості. Журналистлер өз ішіні телекесізлік ве адалетлі шарайтлерді япмақ керек. Телекесізлік олмасы үшін қабатлы инсанлар жевапкарлыққа чекілмелі. І складовою є боротьба з безкарністю. Журналистлер бірлігінде жинайеткен бағылы әрбір вақияны ачықланажағына ишандыралар. Бұл ішлерге диққат айырылса, қабатлы инсанлар жезаланжағына ұмыт беслейлер. Роман Спиридонов, Эльдар Тарақташ, Заман, АТР. Ақтемшек өз ішінде бақылған видео делилер Қабатлав тарафы желп еткен шаат ве зарар көргенлерінің танықларына рет ете. Адвокат Николай Полозов білдіргенне көре Ишғалжілер махкемесі бүгін 2014 сенесі февралінің 26-сында шаат олған Велиев ве аргументы неделі Крым нешірияты чықарған видеоларына огренген. В какой-то момент к Чубарову подходит Заур Смирнов. Бұл малде Чубаровның янына Заур Смирнов келіп, қоллар әрекетлерінен наразычыларға бір шей емереті. Айн әрекетлері үшін Ақтемчегозға қабат белгіленді. Мерақлысы шуки камера инсанның бойы севесінде бұлына огде тұрған инсанларыны көрмеге қиын. Бұл изатлар бір сыра зараланғанларының шатылықларыны редете. Оларның білдіргенлеріне көре санки қалабылықта Чегоздан бір қач метр ұзақлығында күчлі шаматада оны епқаныны эшите ве көрген екенлер. Литвания еті оның теркімінде Литванияның сабық башназира Европа парламентінде мемлекетіні темсіл еткен депутатлар Киевте межлис азаларынан Корышев кечірділер. Мұсафірлерінен ишғал олынған Қырымдаки вазиет ве Литванияда қырымтатарлар ерлешкені 620 ел олған мұнасебетінен мерасимлер кечежегіні музакире еттілер. Встреча прошла очень, как Корышев яқшы, достлық ве бір-бірінің проблемасына аңлаған инсанлар арасында кебі кечті. Қырымтатар халқының проблемасы біз үшін пек мұйымдыр. Путин япқан ишғалының ақыбетлері пек фаджиялыдыр. Бұтын халққа проблема кетірді. Бұл бізні пек радсызлата. В плане они являются очень трагическими, тяжелыми. Они изучают ситуацию в Украине. Олар Украинада олған вазиетні огренелер. Бұл Украинаның Қырым ве Қырым татарларының яқын достларыдыр. Бүгін межлис азалары оларнен корышты. Бүгін олар Запорожьеге ел алалар. Андан Мариупольге кетежеклер. Русияның дестегі еле запт етілген топрақлар тарафына кетелер. Біз Украинада олған вазиетнен бағылы умуми әрекетлерімізні музакире еттік. Қырым татар проблемасы, ишғал проблемасы Европа девлетлерінің күн тертібінден кетмек керекмейді. Для того, чтобы Крымская... Дигер мемлекетлерінен яқшы мұнасебет олмасы үшін Қырымны қайтармақ керек ма? Боле суалінен Радио Свободы мұхберлері Москва соқақларында сұрап кешірділер. Аслында башқа девлетлер бізден достлашмақ керек, чүнки Русия башындан өзіні бұйық девлет оларақ таныттырайды. Я бы и Украину бы забрал все. Мен Украинаны да алыр едім, чүнки бұл тарихи Русия территориясы, Қырым бойынша есе фарқлы түшінжелер. Аслында о бізге керекмей, бағышлаңыз. Пойди, он нахрен не нужен, извиняюсь. Қырым Украина, Донбасс Украина, Русия анда не япқаныны анламайым. Украина бұл о сынырлары олған мұстақил мемлекет. Русия есе бұл сынырларыны бозды. Ялан референдум кечіргені үкімет севесіндегі айдутлық. Бұл бізім Русия седіміздің керчек юзы. Украина қытасында тешкілетілген Қырым прокуратурасы ишғал девамында ақлары бозылған Қырым сакенлерінің жедвеліні тізген. Прокурор Гундус Мамедов білдіргенне көре, жедвел яңы мәліматларынан толдырылмасында әрбір істеген иштирак ете біле. И в ближайшее время это будет на нашем Яқын официальном вақытте сайте. о біздің ресми сайтымызда олачақ, анда әрбір инсан кіріп иштирак ете біле, яғни язып бітірмек, яда она белі олған дигер мәліматларыны белгілемек. Ве біз әрбір вазиетке қимет кесежекміз. Указать на иные какие факты, которые ему стало известно. Бияз сарай өз биянатында Русия Қырымны қайтармақ керек дегені Украина үшін тесадуфен олмағандыр. Бұвақта Украина тышышлері Назира Павло Климкин Америкада қавсызлық меселелерінде өткерілген конференцияда білдірді. Климкиннің сөздеріне көре Украина бірлешкен Америка девлетлері дестек көстергеніне минидарлық білдірмекте ве ишбірлік етмеге азырылғанны сеслендірді.
Мен кесен-кес Америка Кошма Штатлары ве Европадагы достарымыз ве ортакларымыз берабер Минск аңлашмаларынын ерене кетирилүүі үчүн актив ижра эткенин беклейм. Ветүнөөн эшиткеним бүгүн эм амелиятта эмди мантык тарафларынан да сонра чалышачагыбыздын ресимни көстөрө билет. Siyasi технология яда идаре туфды гилде эр заман идеал ве кыйметлер үчүн бір күрештір. Киевте сияси эрбап ве Чехия девлетінің бірінші президенті Вацлав Гавелнын украин тілінде тәржіме етілген промовы та эсей китабы тақдим етілді. Несірде Мойлифнын 5 икаясы ве Қырым-татар халық лидері Мустафа Джемилевнын Вацлав Гавелнен танышқаны ақында хатыраулары да бар. Идеалистлер башка инсанлардан çok farklıdır. Олар farklı insandır. İlk evvela оларда insanlık бар. Yani оларның aklına men nasıl yardım edebilirim деген fikir келе. Men ne kazanırım деген soğan değil. Hep yardım göstermege niyetten yaşarlar. Bu esas bir hususiyet. Идеалисты, они очень отличаются. O sizler ve dil hakkında, олар suistimal etilgenini hakkında ayta. Dilini yaramı niyetle kullanganlarını ayta. Bu tarixi hatıra ve tarixi anlamının cenk nasıl geçkinini yazar. Не то, что я, что я могу обрести. Берлиналде Русияның тежавуз әрекетлерінен бағлы бір қач фильм тақдим етілді. Фестивальде февралінің 12 ве 14 күнлері Қырым-татар халық лидері Мустафа Джемилевнің тәржіме ала ақында Мустафа фильм тақдим етілді. Бұне бәрбер процесс Русия девлеті Олег Сенцовқа қаршы фильмінің премьерасы өткерілді. Үшінші фильм үш санлы мектеп Алман ве Украин режиссерлары шығарған фильмде ишғал олынған Донбастаки балалар ақында екей етілі. Война в Украине... Украинада жем колғанны Украина сакинлері аңлай. Кремль пропагандасы Алманияда да яқшы чалышадыр. Базылары бұл Украина içinde олған жеңдей бұл янлыш. Мен Украина шарқында 2 жылдан берлі болунам. Сепаратистлерге, Русияге қол тұтқан бір чоқ инсанлар ненде лаф етем. 95%-анда Русия ордысы олғанны рет етмей. К сожалению... Украинада бөле вазиет олған вақыт біз Алманияда бұл киноны көстере білеміз. Инсанлар ісе бізде насыл вазиет олғанны көре білелер. Балалар не дойғанны көрелер. Белкемінде адамлар көріп Украина сакинлеріне ярдым көстере білелер. Украинада олған шейлеріні дүния білмек керек. Бұл саат қазір олған сонки хаберіміз әдепіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. Дайыма атырылы олыңыз, ейліклерде көрішкенже сауықне қалыңыз.